Ассаламу алейкум, эфирде неге қоғамдық саяси ток-шоуы. Дүние жүзінде коронавирус індетін жұқтырған адамдардың саны 30 миллионнан асты. Ал індеттен мерт болғандардың саны 1 миллионға жуықтады. Коронавирустың екінші толқыны басталды ма? Біз оған дайынбыз ба? Бүгінгі біздің тақырыбымыз COVID-19 қателік қайталанбай ма? Студия қонақтары заңгер қорғаушы Маржан Аспандиярова, және Алматы қаласы инфекциялық және паразиттік ауруларды эпидемиологиялық бақылау бөлімінің басшысы Алмаз Шахметова, Денсаулық сақтау министрлігінің бұрынғы вице-министрі, Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі, Асфендияров атындағы медицина университеті директорлер кеңесінің хатшысы Қадыр Омаров, және хирург дәрігер Риза Есергенова. Студиямызға қош келдіңіздер. Бағдарламамызды бастай сала мына бір репортажға назар аударсақ. Қазақстан коронавирус басталғалы екі рет карантин енгізген жаһандағы жалғыз мемлекет емес. 18 қыркүйек Израиль үкіметі де екінші қайтара карантинді қатайтты. Мұнда індет жұқтырғандар саны күрт көбейіп, қазір күніне 5000 адамнан асады. Оңай болмайын деп тұр. Қатаң локдаунға қарсымыз. Азық түлік алудың өзі проблемаға айналды. Еуропаның бірқатар мемлекеттері санитарлық талаптарды күшейтіп, кейбір қалаларда жүріп тұруға қайтадан шектеу қойған. Испанияда тұрғындарға кенттерден қатты зәру жағдайда ғана шығуға рұқсат етілсе, Ұлыбританияда карантин шараларын бірінші рет бұзған адамға 1000 фунт стерлинг айыппұл салынып, екінші рет тәртіп бұзғандарға 10000-ға дейін айыппұл төлеуіне тура келеді. Тіпті британдықтар түнгі 10-нан кейін көңіл көтеру орталықтарына бара алмайды. Ал ақшта індет жұқтырғандардың саны 7 миллионға жуықтады. 200 мыңнан астам азамат осы індеттен көз жұмған. Ақш астанасында осы аптада мерт болған марқұмдарға арналып мемориал ашылды. Ғалымдар қысқы салқынмен бірге бұл аурудың таралуы да асқынып кете ме деп алаңдаулы. Мінекей өздеріңіз көріңіздер, әлемде эпидемия қайтадан күш алып бара жатыр. Карантин шаралары ол жерде қатаңдатылып отыр. Бірақ соған қарамастан бізде 16 қыркүйектен бері карантиндік шаралар жеңілдетуде, әлде жеңілдетілмек ойда бар. Енді бұның бәрін қалай түсінуге болады? Өздеріңіз білетіндей, қалада да республика көлемінде де бізде қатаң негізінде карантиндік режимде болдық. Бұл жаңағы послабление дейміз ғой, поэтапны. Бір күнде біртіндеп аурудың деңгейінің төмендеуіне байланысты. Ауру жұқтырудың көрсеткіші бірден төмен болған себептен, ол бір күн деген емес, апта сайын мониторинг жүргізіліп отырған арқасында бірден төмен болғаннан кейін осы біртіндеп карантиндік шаралардың, ол ограничительный дейміз, даже карантинді емес, соны қалай айтсам екен, послабление дейміз қазақшасында, жеңілдетуге көшірілді. Мектепке бірінші екінші сынып оқушыларына да рұқсат етілді, дежурный группаларға сабаққа баруына. Негізінде егер де аурудың деңгейі жоғары болып қалатын берген болғанда ол жасалмайтын еді. Қазір күнде бұл күнделікті қадағалауда. Егер де аурушаңдық қайтадан күнделікті көрсеткіш көбейетін болса, әрине басқа да қосымша шаралар жасалатын болады. Я, түсінікті. Енді қазан қараша айында ауру қайтадан белі күшеуі мүмкін деген жорамал бар ғой. Әрине, біз егер үстіп аша берсек, жеңілдете берсек, бұл қайтадан күшейіп тіптен үдеп кетпей ма? Ол қазір күнде бәріміздің денсаулық саласынан мекемелер болсын, министрлік тарапынан болсын, қай салада болмасын, бұл күнделікті мониторингте тұр. Сіздерге мәлім, белгілі, күз қыс айларында бізде жылдағы маусымдық тұмау және жіті респираторлық вирустық инфекциялардың маусымдық өзі ауруының көтерілуіне байланысты. Бұлардың жаңа коронавирус пен жіті респираторлық вирустық инфекциялардың берілу жолы бір: контакт воздушный капельный, ауамен, ауа тамшылары арқылы және қарым қатынас, контактный бытовой дейміз. Сол себепті коронавируспен бірге ОРВИ-дің көтерілген кезінде ол да бірге берілу қарқыны жоғарылауы мүмкін. Өйткені өздеріңіз білесіздер, мына маусымдық күн салқындайды, адамдар қазір жаз кезде біз тереземіздің бәрі ашық, то есть көбі сыртта жүрсе қарым қатынас тығыз бөлмеде емес. Қыс кездерінде біз бөлмелерге келеді, жабық помещениеде аурудың берілу несі риск дейміз, қаупі жоғарылайды.
Сол себепті ол күнделікті қазір мониторингте тұр. Әрине оны... Бәр бақылауда дейсі ғой. Бақылауда күнделікті, я аурудың деңгейі өздеріңізде мәлім интернетте де бәр жерде жарияланады. И оған қарсы қосымша іс-шаралар бірге жүргізіліп жатыр. Елімізге індет алғаш келген кезде де осы денсаулық сақтау министрі бәр бақылауда деп қатты қателесіп еді. Ақырына неге апарғанын білеміз ғой бәріміз жақсы. Өзіңіз білесіз, Қадыр мырза, қазір әлемде мына коронавирус таралған елдердің қатарында Ресей 4-ші орында тұр. 20 мың азаматынан айырылып қалды Ресей. Бірақ соған қарамастан біз Ресеймен әуе қатынасын қайтадан ашып жатырмыз. Бұның ақыры неге апаруы мүмкін? Бұл неге сақтық шараларын сақтамаймыз? Енді коронавирус деген біздің инфекция бұл көл уақытта келді. Бұны бір күнде ертең жоямыз деген біздің алдымызда мақсаттарымыз жоқ. Біз қазір оны емдеу жолын іздеуіміз керек. Алдын алу, профилактикалық жұмыстарын қалай жасауымыз керек. И және адамдарды коронавирусқа қарсы егу жұмыстарын қазір кіргізейік деп жатырмыз. Ол үлкен жұмыс. Ол енді мынау кезінде бізде санэпид служба деген болған үлкен мекеме, үлкен жұмыс деп, соның барлығы профилактикалық алдын алу инфекциялардың соның барлығы жұмысын жасайтынбыз. Ол бұрын совет заманынан келеатқан болатын. Ал мынау 90-2010 жылдарынан бастап сол көп инфекциялық ауру азайып кетті ғой. Бұрынғы инфекциологиялық медициналық орталықтары, емханалардың бәрі жабыла басталды. Оларды басқа нелерге профилдарын өзгерте бастадық. Мынау эпидемиологтарды деген санитарлық дәрігерлер дегендерді мынау университеттің факультеттерін бәрін жойып тастадық. Біз ойладық, енді бізде вообще инфекция болмайды. Мынау общественное здравоохранение деген жаңа ондай не шықты, специалист былай. Соны дайындай бастадық. Солардан бастап эпидемиологқа дайындай бастадық. Енді қалай эпидемиолог боп дәрігерлер барады, әгер де эпидемиологтың кезінде қаржысыз алатын айына ақшалары 80 мың теңге. Кім жұмыс істейді 80 мың теңгеге? 5 жыл оқиды, содан кейін кім істейді? Сондықтан сондай көп мәселелер, мынау жаңа келген осы коронавирус біздің денсаулық саласына көп өзгерісті қайтадан кіргізіп жатыр. Соғанға орай қазір бүгінгі күні қада айтамыз ғой, екінші толқыны келеді деп. Екінші толқыны келеді, үшінші толқыны келеді. Ол болады енді. Ол кетпейді, ол жоғалмайтын инфекция бұл. Ол ертең өзінің мутациясы өзгереді де, жаңадан грипп инфекциясы бар, соғыса бұл өзгере береді. Біз сонымен оны емдеу жолымен алдын алу профилактикалық жұмыстарын енгізуіміз керек. Халық түретіміз керек. Біздің халық өте сондай бір сенімді халықтың біріміз ғой қазақтарымыз. Қадыр мырза, сұрақ басқа болған. Ресеймен мысалға әуе қатынастарын, басқа мемлекеттермен әуе қатынастарын жандандырып жатырмыз. Бұл енді қаншалық тиімді? Енді мен сізге айтайын. Қазір барлығын жауып ұстап, мүмкін Қазақстанның экономикасы өте төмен түсіп кетті, өздеріңіз білесіздер. Ертең халықты қалай біз тамақпен қамтамасыз етеміз, дүниемен қамтамасыз етеміз? Егер де қазір бәрін қайтадан жауып тастасақ, енді бүгінгі күнде Россияның өзінде де азайып келе жатыр ауырлары, бізде де төмен түсіп келе жатыр. Ал енді Европаның қазір Европаны қайтадан қайта рейстерді ашып жатырмыз. Неге десеңіз, бізге Қазақстанға келіп жатқан тамақ болсын, дүние болсын. Мәжбүрлі түрде дейсіз ғой. Е, оның барлығы импорт-экспорт деген жұмыстарын біз қалай бүгін тоқтатамыз? Өмірдің сұрағы ғой. Қосымша айта кетейін болсам, жаңағы ашыл деген сұрағыңыздың жанды. Оған біздіктер де мән беріп отыр. Шетелден келгендер болсын, жаңағы Ресейден ашылды деп жатыр. Келгендерде мына талап бар. Главный госсанитарный врач дейміз ғой, денсаулық сақтау бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша сырттан біздің границадан өткен адамдар аэропорттан олардың қолында 5 күндік мерзімден өтпеген ПТР тесттен өткен отрицательный результат дейміз, сондай справкасы болу керек. Бізге келетін азаматтар. Егер бізге кіргенде міндетті түрде жаңағы ескіп аэропортта сол жерде олар тексеруден өтеді, анкета толтырады и несін қарайды, справкасы бар ма жоқ па.
Сонан кейін, егер де справкасы 5 күннен өтпеген болса, аспайтын болса, ол кіре алады. Егер мүлдем тексерілмеген болса, ондай адамдар 48 сағатын ішінде Қазақстанға кірген біздің анализ тапсыру керек ПЦР-ға. Неге, егер де ол өйтіп анализ тапсырмайтын болса, 14 күн үйінде домашний карантинде отыру керек. Ол сондай талаптар бар. Және бұл келген адамдардың бәрін неге есепке мониторингға сразу кіреді. Кім келді, кім кетті. Одан кейінгі біздің енді қазір алдын ала айтқандай болып қаламыз. Осы жоғарыда Алматы қаласының бас мемлекеттік дәрігерінің, может быть, біз Алматы қаласында өзіміздің ұсыныс болатын шығар, Ресейден келгендерді мүмкін оқшаулау керек шығар дегенде ойлар бар, бірақ ол әлі біз артық айтып қоймайын, ол іске асыпатса, онда қосымша ол айтылатын болады. Ол күнделікті жаңағы кім қайдан келіп жатыр, қай жерден қауіп төніп тұр деген, ол әрқашан ойда тұрады. Иә, енді өздеріңіз білесіздер, жаздағы жағдайды өте қиын болды. Ол заманда, бұл заман мындай ауруды көрмегенбіз ғой. Қыста бір емес бірнеше ауру қатарынан келеді. Қауіп қандай? Айтыласыздар ма? Қауіп, аға, сіз айтыңыз, дәрігер ретінде. Бүгінгі күнде алдында тұрған қауіп өте қиын жағдай. Ертең грипп те келеді, коронавирусымыз да қайтадан жол алады дегендей. Бірақ соның барлығыне бүгінгі күнде біз жаздағы жағдай емес. Бүгінгі күнде бүгін денсаулық министрлігі үлкен жұмыс істеді. Мынау халықты дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету. Оның дәрілерді көп қоймаларға қойып запас істеуі. Және инфекциологтар мынау емханаларда соны төсегін санын көбейту. Бүгінгі күнде 14 мың төсек жұмыс істеп тұр. 14 мың. Ел бойынша ғой. Ел бойынша, ел бойынша. Ал егер де керек болса, өтелсе біз 30 мың қойын төсек орнын қазір көбейте аламыз. Және 4 мыңдай бригадалар соны емдеу үйге ауырса скорый помощь ретінде шақырып, олар соларды ары қарай не істеуіміз керек? Емханаға жатқызамыз ба, үйде емдейміз бе, оның дәрі-дәрмегі, оның протоколын көбіңіз қазір дайындап қойды. Қадыр мырза, қай протоколмен емдейміз қазір біз? Оның екінші протокол ма, оның үшінші протокол ма? Қазір көп екі протоколмен қазір жұмыс істейді, олар бәрін білет, олардың бәрін көп мамандарды қазір дайындап қойды, оларды оқытып жатыр, ол қазір бүгінгі күнде. Олар дайындап, ертең мынау біз неге көп басында ауыр көбейіп кетті? Әсіресе дәрігерлердің ішінде 12 жарым мың дәрігерлер ауырды. Оның 197 дәрігеріміз қайтыс болып кетті. Олар неге десеңіз, өздерінің қорғау киімдері болмай қалды. Олар өздерінің қалай қорғауын білмей қалдық қой. Біз оған дайын болған жоқпыз. Біз айтамыз ғой, ой, дайындадық, бәрін дайындадық. Ал енді іске қарағанда, мынау бізде противочумный дейді, киінетін киімдер, сақтандыратын киімді, соны дұрыс киінуді білмедік қой. Біз ұмытып қалдық инфекциялар. Оның бәрін жолын босатып жібердік кезінде. Неге десең, ауру болған жоқ. Ақырғы 10 жылдықтар, ондай инфекциялар бізде ан жерде, мін жерде ғана кішкентай болды. Енді мынандай жағдай болады деп. Оны ешкім дайындаған жоқ. Жаңғыз біз Қазақстан емес, елдің бәрі дайындалмай қалды. Ал бүгінгі күнде, қазір күнде оны бәрін дайындап, барлық кішкене бәрін дұрыстап отырмыз. Жасанды тыныстандыру аппараттары бәрі жеткілікті ма? Бәрі жеткілікті. Олар өздерінің уже өзі Қазақстанда екі завод шығарып, өздерінің шығарып жатырмыз. Бұрын бәрін шетелден аламыз деп алушы едік, қазір өздерінің шығаруға соны істеп жатыр. Менің ойымша осы сұраққа тұздық болады. Мына лед экранды шығарсаңыздар, әріптестер, Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин мырза науқастар санын азайту, емдеу тиімділігін арттыру бойынша нақты шаралар қабылданды. Ауылдық елді мекендерде медициналық көмектің қолжетімділігін қамтамасыз ету бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Жедел жәрдем автомашиналары, барлық қажет жабдықтар сатып алынады. Жеке қорғаныс құралдары мен дәрі-дәрмектер қоры құрылды. Тапшылық болмайды дейді министр. Маржан ханым, бұл министрдің пікірі, сөзі. Сіз енді, иә, премьер-министрдің сөзі. Сіз енді елдің ішінде жүрген азаматсыз ғой. Елде, ауылдық аймақтарда шынымен осы біздің үкімет басы айтқандай жағдай жақсы ма? Біз бәріне дайынбыз ба?
дайынбыз деп айта алмаймын. Мен азаматпын және қарапайым осы денсаулық сақтау жүйесінің мүмкіндіктерін пайдаланушысымын. Сонда Қатардағы мына ауылымыздың емханасына қараламыз, жергілікті дәріханаға барамыз. Күнделікті көріп жатқан жағдай мүлдем мына премьер-министрдің айтып тұрғанына сай келмейді. Дәрігерлерге тиесілі көмек берілу тиіс, ақша неге берілмей жатыр? Ақша жоқ па қазынада, жоқ әлде дәрігерлер өздерінің коронавируспен ауырғанын шынымен дәлелдей алмай жүр ме? Жарнамадан кейін жауап береміз. Дәрі-дәрмек тапшы. Дәріханадағы қызметкерлер айтады, қазір келгенін қазір алып кетеді дейді. Бағасына да айтарлықтай бір бақылау болып тұрған жоқ. Кеше ғана ақпарат шықты. Ресейде шыққан бір үлкен дәрі, бір жаңадан шыққан дәрі, ол бұрын Ресейден бұрын Жапондар шығарып қойған екен оны. Бағасы 100 мың теңгеден асат деп, біздің қаланың аптекаларында, дәріханаларында сатылып жатыр екен. Ол қалай кірді елге? Сондықтан бұл премьер-министр айтуын айтады, бірақ та бақылау жоқ. Нақты жер-жерде бұны қадағалайтындар кімдер? Қадағалайтындардың бұлардың есі дерті өзінің жаңағы бастығына жағынып, соларға бір дұрыс мәлімет беріп отыру. Ал былай төменгі деңгейде мына айтылған қаншама миллиондаған бөлінген қаражаттың бәрі сол төмендегі аудандағы, ауылдағы амбулаторияға жетеді деп мен айта алмаймын. Және ондай дәлелдер, ондай мысалдар өте көп. Яғни елшідегі жағдай министрдің көзімен қарағандағы да емес, өзгеше. Мүлдем, өзгеше. Қадыр Мырза, сіз вице-министр болып тұрған кезде, қателеспесем, осы жаңағы 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасы жүзеге асырылды, 97 аурухана салынды. Қыруар қаржы бөлінді ол кезде. Мұнайдың бағасы шарықтап тұрған кез. Осындай індеттерге дайындалмай қалуымыздың мысалға бір ғана 9000 эпидемиолог болған екен кеңес одағы кезінде. Қазіргі нормаларға сәйкес бізде 12000 дәрігер болуы керек, иә, мысалы. Қазір 1000 ғана маман осы эпидемиолог маманды айтып отырмын. Оның 363-нің ғана арнайы білімі бар. Бұл сол кездегі сіздердің жүргізген реформалардың нәтижесі емес пе? Неге алдын ала алмадыңыздар осындай індеттердің? Дұрыс сөз, бірақ мынау өмірдің өзі кезінде сол кездерде мынау особо опасный инфекциялар дейміз ғой, чума, холера қауіпті. Отыр бізде болған жоқ бұрынғыдай, совет замандағыдай. Бірақ біз енді кеңес одағында мысалы, кеңес одағының кезінде, Хрушевтің кезінде мысалға, туберкулезден дүние жүзі бойынша бірінші орында тұрдық, Қазақстан. Бірінші орында тұрдық. Әлде бірінші орында келе жатырмыз, 100 мың адамға шаққанда 67 адамға. Европейское бюро ВОЗ деген бар. Европейское бюро ВОЗ. Өзі әлемде 6 бюро бар. Оның европейскені біз Қазақстан кіреміз. Онда 154 мекеме бар, ел бар. Сол 54-тің ішінде Қазақстан туберкулезден бірінші орында тұрмыз. Неге десеңіз, сол туберкулез ауруы біздің Қазақстанның қазақтарға өте қиын ауру. Енді кеше көрдік қой коронавирустың. Коронавирустың барлығы өкпеден ұстады ғой. Өкпеден көбі кетіп қалды. Енді айтып отырмын ғой, сол туберкулездің өзі мысалға бізге сондай жұқпалы болса, сондай жұқпалы аурулармен ауруға бейім болса, бізге дайындалмадыңыздар о бастан бастап. Енді кім білді, бұнда коронавирус келе қалатын, ол кезде біз білген жоқпыз, бірақ ол кездегі мен қазіргі жағдай басқа. Қазіргі жағдайдың өзі жақсылығын айтсақ, ақпарат жағдайына. Информационлық ақпарат жағы, телефон жағдайы болсын, интернет жағдайы мол ғой, тез айтуға болады, тез жұмыс істеуге болады. Ол кезде не машина жоқ, не телефон істемейді, білесіз. Біздің Қазақстанның әлемі өте үлкен, аурулардың ең қиындары ауылдарда болса, қазіргі заманда ауырлардың ең қиындары қалады болды ғой. Ауылдың адамдары ауырған жоқ, коронавируспен біздің қаладағы адамдар болса. Көбінесе қаланың адамдары ауырды, и көбінесе 65-тен асқан адамдар шетінеп кетті, өздері өліп кетті, марқұм кетті, білесіздер оны. Сондықтан біз басында коронавирустың бізге келгенін өзінде профилактика алдын алу жұмыстарын қалай жасауынды білмей қалдық қой. Ене келеді, не келеді деп күтіп отырдық. Келгеннен кейін бізге басында ол ақырындап кірді.
Но бүгінгі статистика Шығыс Қазақстан облысы басында біреу екі ғана ауру болды. Ал бүгінгі күнде Шығыс Қазақстан күнде 120 ауру беріп тұр. Агар да 200 бірдеме ауру бізден күнде түсіп тұрса, басында бір орталар. Қазір 67-ге түстік да күнде. Күнде 67 ауру ғана бізге қаржы. Я, республика бойынша. Сондай статистика болды. Білдім ауру тіркелмеген қалалар бар. Оны қуантады. Соның ондарын білесіздер. Және мынау аурудың өзі кейбіреуі жеңіл формасымен өтеді. Олар вообще тіркелмей қалды ғой. Аурулардың, қатты аурулардың өзін емханаға жатқызуға орын болмады. Өздеріңіз оны бәріміз көрдік. Бірақ соған орай бүгінгі күнде мен ойлаймын, көп жұмыс істеліп, сол қалыпқа, жазғы қалыпқа келетінде жағдай қазір болмайды, тумайды. Бірақ біздің денсаулық сақтау министрлігі айтып отыр, 30 мыңнан ауру қазір асса, ертеңнен бастап, допустим, басқа күндері, то қайтадан карантинге жауға тура келеді деп отыр. Қайтадан? Қайтадан. 30 мыңнан асса? 30 мыңнан асса. Оған бірақ біздің жағдайымыз, маған ақпарат берген біздің денсаулық сақтау министрлігі 70 мың ауруға дейін біз қазір емханаға жатқызатын күшіміз бар дейді. Неге десем, провизорный госпитальдар салынып жатыр, барлығын басқа істемейтін бұрын қазір противотуберкулезный анау диспансерлердің бәрін қазір перепрофилировать етіп жатыр. Соның бәрін санағанда біздің министрдің айтқанша 70 мыңға дейін біз ауруды қазір емханаға жатқызатын жағдайымыз бар. А одан асса, оны көші қиын болып кетеді. Бірақ 30 мың ауырса, біз карантин беруіміз керек. Арғары ұстау қиын болып кетеді. Жақсы, Риза ханым, мына сіз жұмыс деген, енді жұмыс деген деп айтуға тура келіп тұр, өйткені сіз сол жерде жұмыстан шығарылдыңыз дейік па, енді статья бойынша жұмыстан қуылдыңыз ғой. Алматы қаласының 4-ші клиникалық ауруханасында коронавирус инфекциясынан көз жұмғандардың саны қанша болды? Осы ауруханада болған жағдайларды айтқаныңыз үшін жұмыстан кеткеніңіз рас қой, е? Иә, рас. Сол 4-ші қалалық клиникалық ауруханада маусым айында мен жұмыс атқарған бөлімшеде ол асқынған жарақат және іріңді хирургия бөлімшесі. Ол ешқандай провизорлық немесе инфекциялық бөлімшеге жатпайды. Ол жерде ПЦР нәтижесі оң болып дәлелденген коронавируспен ауырған науқас жатты. Ол науқасқа жеке палата беріліп қойғанмен, ол палатаның есігі әрдайым ашық болды. Сосын ол науқастың өзі бетпердесін тақпады. Қызмет атқарып атқан орта және кіші мейірбикелер мен санитаркалар әр қайсында қорғаныс жаңағы арнайы костюмдары болмады. Киімдері болмады. Оларға барлық жерде айтылып атыр ғой, ойбай беріліп атыр. Оның барлығы өтірік демекпін. Мысалы, қыздар таңертеңгісін 8-де жұмысқа келет, оларға бір ғана бетпердесін береді, бір ғана резинке қолғабын береді. Біреуін ғана? Бір тал ғана. Сонымен олар 8 сағат бойы жұмыс атқарады. Негізі 3 сағатта ауыстырылып тұр. Негізі ешқандай ондай жұмыс жүрген жоқ, ондай шаралар, қорғаныс шаралары ол жерде болған жоқ. Сосын біздің қыздар бірінен соң бірі ауыра бастады. Жұмысқа келіп жүріп, жаңағы жөтеліп, қиналып, бастар айналып, терлер ағып, ол қыздардың жағдайы нашарлап атқасын. Мен жаңағы айттым, сендер басшыларға айтындар, бұл болмайтын жағдай. Басшылардың отыратын блок дейді ғой, арнайы администрация отыратын, олардың есіктерін қорғап қойған, мүлдем еш адамды ол жаққа кіргізбей, ешкімнің шағымы ол жаққа жетпеді. Басшылар өздеріне бір жеке мемлекет өздері как бункерде отырғандай өздерін-өздері қорғап алды да. Сосын олар бөлімше меңгерушісіне айтты, біз ауырып жатырмыз, мына науқас қай кезде бізден кетеді. Мысалы, ол 25-ші мамыр күні бізге түскен болса, 12-ші маусым күні жаңағы результаты ПЦР оң деген бізге келіп қойды. Сол кезде жақын қатынаста болған 3 мейірбике және бөлімше меңгерушісі және емдеуші дәрігері олардан анализ алынады. Ол теріс нәтиже бергенмен олар ары қарай жұмысқа қатынап жүре береді. Сосын бақылау ретінде бір аптадан кейін олардың нәтижесін ешкім қадағалап тексермеді. Көрермендер, басқарнаға ауыспайық, өйткені біз 5 минуттан кейін жалғастырамыз. Бізде жарнама.
Сосын менің қиналып жүрген қыздарды көріп, жаным ашығаны соншалықта не істеу керек, неге ешкім үндемейді, меған ол вообще дұрыс болма, жағдай екен өзім сезініп тұрдым да. Сосын бір мейірбеке айтты, сонау Зайсаннан, жаңа сіз айтып атырсыз, Шығыс Қазақстанда өрші батыр деп. Зайсаннан үш қайын сіңілісі қыдырып келеді осы Алматыға, жаңа мейірбекенің үйіне. Ана мейірбеке енді минут сайын гүрс-гүрс жұмыста жөтеліп, жаңа науқастардың таңғышын ауыстырып атқан кезде қасымызда тұрады мысалы. Бізді сескенеміз. Мына маскамен тұрғанның өзінде де ол деген енді пандемия болмаса еді ғой, егер ол сондай қауіпті болмаса. Сол жаңа қайынсіңілілеріне жұқтырады, ол қайынсіңілілері қайтар жолға Зайсанға шыға алмай қалады. Сосын олар тұмау-тұмау деп айтатты, үйді енді өз бетінше мейірбике оларды емдеп жолға шығатын жағдайын жасап беретті, соларды жолға шығарып қоя береді. Сонда ойлаңызшы, мына жерде қандай географияда ол Алматыдан сонау Зайсанға как сәлемдеме ретінде сол коронавирусты алып барды менің ойымша. Енді ол дәлелденбеген болса да, ол 100% олай болу мүмкін емес деп кім мысалы оған қарсы тұра алады? Менің ойымша ешкім тұра алмайды. Сол кезде мен уже басшылардың да және бөлімше меңгерушісінің бұл жағдайға еш жаңағы шара қолданбай, жай ғана бостан-бос бір-біріне жұқтырсын дегендей сондай менде не туындады да. Не үшін шығарды сонда жұмыста? Сосын мен соны бір блогерға айттым. Қазір мысалы барлық жерде қоғамның бұндай мәселелерге белсенді қатысуы керек, тез жауап берген күтеміз дегендей. Блогер денсаулық сақтау министрлігі және біздің алматылық қоғам денсаулық сақтау басшылары бұл жағдайды Фейсбуктан оқыса тезірек жауап береді деп осы мен пост жазайын деді. Бірақ мен де сенімді болым керек, сіз маған жаңағы науқастың ПЦР сол анализі шынмен оң болып тұрғанын көрсете аласыз ба деді. Мен соны суретке түсіріп, фамилиясын, әкесінің атын өшіріп қоя беремін. Аты жөн айтылмаған? Аты тұр, бірақ фамилиясы мен әкесінің атын өшіріп тастап жіберген болатынмын да. Сол міне мына науқас осы бізде жатыр деп. Ерғанат деген сияқты фамилиясы жоқ, бірақ ештеңке жазылмаған. Сол жаздыңыз, содан кейін ол шықты желіге, сізді содан кейін дәрігерлік құпияны жариялаған үшін деп жұмыстан шығарып жіберді. Отпускіға кетемін, отпускіға кеткен кезде маған сол хат келеді. Сіз келіп ауруханаға жаңағы жағдай жайлы түсініктеме беруіңіз керексіз деп. Мен енді отпускіде жүргеннен кейін шыққасын барармын дедім да. Бірақ олар сол мен отпускіде болған кезде кеңес, жаңа кадр кеңесін құрастырып, сол жерде жиналыс өткізіп, соның шешімі бойынша мені дәрігерлік құпияны жариялады деп статьямен, баппен жұмыстан шығарып босатып тастайды. Қадыр Мырза, енді көрдіңіз, эпидемия өршіп тұрған кезде ең бірінші мына халықтың қатты ауруының да, аурудың асқынуының себебі де осы ақпараттың дер кезде тарамауынан дегенмен келісесіз бе мысалға? Сосын мысалға өзіңіз білесіз, төтенше жағдай кезінде ауруханаларды камераларға дұрыс дамаған жоқ. Дұрыс таратты деп ойлайсыз ба? Дұрыс таратылмады. Дұрыс таратылмады. Ақпаратты жеткізген үшін жауапқа тартылып, жұмысынан айырылып отыр. Бұл қаншалықты заңды? Заңгер маман тұр, сіз тұрсыз. Өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Ризаға ризашылығымды білдірейін деп тұрмын. Бұл кісі азаматтық танытты. Бұл кісі өзінің жоғары деңгейдегі жаңағы медицина саласының қызметкері екендігін дәлелдеді. Бұл кісі шын мәнінде, мына министр басқа басшыларын білмеймін, бірақ бұл кісі шын мәнінде халыққа жаны ашитындығын дәлелдеді. Сол үшін сол мекеменің, сол денсаулық сақтау мекеменің басшылары қайта жиналып, ол кісіні шақырып, ол кісіге алғыс білдіріп, сіз мына жағдайды біз төмендегілер бір жасырады ғой әрине. Ал бірақ негізгі жетекшілері, сіз мынаны дұрыс көтеріп тұрсыз. Бұны дереу тергеу керек, қызметтік тергеу жасау керек, бұны анықтау керек. Бұл қалай деп, жаңағы Шығыс Қазақстанға кеткен адамдарды бәрін жан-жақты тергеп, тексеріп, одан бір дұрыс оң нәтиже, оң қорытынды жасау керек еді. Ал біздікі тек қана өмір бойы осы жасыру, жабу, жасалау, шындықты айтқан адамды жұмыстан шығару, көзін жою. Сондықтан сіз мойымаңыз. Әрине, бұл жерде науқастың жағдайын ойлап бір ұсыныспен барсаң жаңа басшыларға. Сен не әрдайым бізге бір сұрақтар қоясың деп, біз жек көрінішті боламыз ше. Халықтың жағдайын ойлауға болмайды сондықтан. Басшыларға ыңғайлы сөзді сөйлеуіміз керек, ыңғайлы жолмен жүруіміз керек. Олай болмайды ғой. Олар жазып сызып берген жолмен жүрулеріңіз. Иә, олай болмайды ғой енді менің ойымша. Егер елімізде кез келген дәрігер ризадай ұстанымда болса,
онда біз жаңағы COVID-19 ары қарай қалай дамиды дейміз ғой, кішкене бізде мүмкіндік онда байқалар еді. Алмаш ханым, мына эпидемия кезінде адамдар аурумен емес, дәрігерлермен күреспетті ғой, біздің денсаулық сақтау министрлігінен бастап, мына ауруханалардың басшылары қаншауын сотқа берді, өздеріңіз білесіздер, қаншауын ауру жатқан адамдар сотқа сүйрей бастадық қой. Бұл не деген бюрократия, бұл не деген жүгенсіздік, не деп айтар едіңіздер мысалға? Қадыр Мырза, сіз енді денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілісіз ғой. Осы мәселелерге қатысты бір позиция немесе шешім қабылдайсыздар ма? Өздеріңіз білесіздер, басында бізге коронавирус келгенде кішкене денсаулық министр болсын, үкімет болсын, дұрыс ақпарат бермеді. Сол дұрыс ақпарат бермегеннің жолы бізге июнь-июль айында осындай қиыншылық қалып келді. Ең бірінші қиыншылық өскен біздің дәрігерлер. Дәрігерлер өздерінің еңбегін істейім деп, күндіз-түні жұмыс істеп, өздеріңіз білесіздер, 197 дәрігер қайтыс болып кетті. Это ол өте қиын. Енді 12,5 мың ауру деген, бүгін 107 аурудың ішінде 12%, ең бірінші 12% аурулардың біздің дәрігерлері ауырды. Олар да дұрыс жолын білмегендіктен, өзінің алдын алу жұмыстарын істемегендіктен, біздің өздеріне қорғау киімдері болмағандықтан ауырды. Олар барлығымыз білеміз. Қиын жаманда ол. Бірақ олар жұмыстарын тастап кеткен жоқ. Өлсе де барлық жұмысын істеді. Дәрігерлер алда тұрды. Дәрігерлер қолынан келген жұмысын істеді. Аямай істеді. Біреу де қашқан жоқ. Енді неге сіздер осындай аямай алып шепте жүрген күрескен азаматтар неге қорғамайсыздар? 12-15 сағаттай жұмыс істеді. Жоқ, білем ғой енді. Енді әрбір мекемеде әрбір адамның әрбір бастарының бастары бірдей емес. Адамдардың өзі бәрі бірдей емес. Біреуі өзінің есі төмен болса, істеп отырған есі сол. Біз ертең бәріміз бұл кісіге қол береміз. Айтамыз мекемеден. Денсаулық сақтау басқарманасынан келіп тұрмыз. Біз анжақ жоғары жақтан не дәрігер, не бас дәрігер осындай қиыншылықты жұмыстан қуу. Ондай адамдар болады. Ондай адамдар біздің арамызда болады. Бірақ қазір сол кезде басшылық орында тұр ма? Иә. Иә, орында тұр. Оны жағдай сол. Бірақ бүгінгі күнде жаңа сіз дәрмек жетпейді деген туралы. Бүгінгі күнде оның бәрі дұрыс. Мен сол жағдай болды. Бірақ бүгінгі күнде жұмысты айтайын дегенім. Бірақ бір неден. Әрбір қара ауылға райондарда пакет дайындалып жатыр. Иә. Коронавирусын ауырсаңыз, мынандай пакет дәрілер ішінде тегін беріледі. Соның барлығын скорый помощь ретінде содарға қарын дайындап, қаладың дәрігер біледі олар. Ертең бірден болса, апарып беретін де жағдай. Онда мен былай көрермендерге айтсам болады ғой. Құдай бетін әр қылсын, бірақ екінші толқын басталған жағдайда ауыра қалсаңыз, сізге тегін дәрі-дәрмектің пакеті беріледі. Оған министрдің өзі дайын тұр деп, соған дайындалуға көп жұмыс істеліп жатыр. Оны бекер айтып не керек, істелсін. Жақсы. Керек бола ма ол ертең? Керек болмай ма? Керек болмай ақ қойсын. Керек болмай ақ қойсын. Иә. Бірақ біз дайын болуымыз керек. Дұрыс. Жаңағы мына мен бір айта кететін нем бар. Мына жағдайға байланысты сізде науқастар келді. Сол жерде жаңа қарым-қатынаста болған дәрігерлер мен жаңағы персоналдар тексерілді, нәтижелер теріс болды, бірақ олар жұмыста жүр дедіңіз ғой. Мен енді ойлаймын, қазір тақ сол случайды мен білмеймін, но мен ойымша жаңағы сіздерде жаңағы науқас положительный результат шыққан науқасты оқшаулауға мүмкіншілік болмады ма екен, неге екен, оны можно было жаңа инфекционный жұқпалы ауруға ауыстырғанға после операции может быть жағдайы мүмкіншілік бермеген шығар, хирургический көмек керек болған шығар, содан кейін қалдырған шығар. Дәрігерлерге бермеді дегенде енді мүмкін ондай басында болған шығар. Қазір мен бір нені айтайын, өзімнің көрген, біз барған кезде негізінде киіп жүр дейді несінде маскасында респираторы полностью жаңағы жабдықталған, да. Бірақ бір аралап бір көрген кезде енді дәрігерлердің әрқайсысы әрқандай, кейбіреулері өздері шешіп тастайды екен. Мен ісіне түстім. Өйткені енді қабылдау бөлімінде де приемный ол дәрігер очки защитный кию керек қой, потому что слизистый көзге де түсуі мүмкін, ол жұғатын белгілі.
несін чешіп қойды, неге чешіп тастадыңыз десем, мен көрмеймін деп. Сол дәрігерлермен де жұмыс жасалып жатыр. Негізінде чешпеу керек. Көзден де жұға береді ғой бұл. Ол иә, өйткені слизистый дейміз, мына көздің ішіне қолмен шығып қалсаңыз, ол да эпителий. А қолмен шықпаса? Қолмен шықпаса, түсуі мүмкін ғой. Негізінде ол потому что почему дәрігерлердің мекемелеріне өте сақтау керек, қорғаныш затын кию керек. Өйткені сізге алдыңызға қайта-қайта әртүрлі науқас келеді. Сіз әлі 1-5 минут жұмыс істеп кетіп қалмайсыз ғой, сол жерде отырасыз. Қауіптілігі сонымен риск дейміз ғой, жоғары. Неге қоғамдық саяси ток-шоуының уақыты жарнамаға келген екен? Ендеше жарнамадан кейін ораламыз. Дәрігерлерді қорғауымыз керек. Оған әркімі дәрігер өзіне не болу керек? Жоғары деңгейде өзіне сақ болу керек. Потом үйіне аппаратын білу керек. Берген киімді дұрыс кию керек. Егер де сізге жаңағы средство индивидуальной защиты дейміз ғой, маска бермей жатса, киім бермей жатса, сіз талап етуге толық құқыңыз бар. Алмаш ханым, иә, енді жаңағы сақтандырмаған өздері сақтанбаған адамдардың жоқ екенін бізде жоққа шығара алмаймыз. Бар ондайлар әрине. Бірақ та енді сіз айтып отырсыз, бізге талап етсін, шағымдансын деп. Жоқ, шағымданғанда емес, жаңағы бұл кісілерде кісі басына саналып тұру керек, расчет. Егер мысалға қорғаныш киімдері, қажетті құрал жабдықтар жетпей жатса, одан кейін ол жетпегеннен кейін мысалға журналистерге жүгініп, немесе жаңағы блогерлерге өзінің базынасын жеткізген азаматтарды үстіп жазалау қаншалықты дұрыс? Оған мен айтпаймын, жазалағанды дұрыс деп айтпаймын. Мен айтамын деген дәрігерлер, мына сіздер тұрсыздар, бәріне естісін деген жаңа қажетті қорғаныш киімдерін түгел алуға керек. Жаңағы бермей қойды деген болмау керек те, сразу несін санап, әркім білет, 3 сағат сайын ауысу керек. Сіз енді не істейсіз әрі қарай? Осылай жұмыссыз жүре бересіз ба? Мына азаматтар хабарлассамыз, көмектесеміз деп отыр. Ал сіздің енді әрі қарайғы жоспарыңыз қандай? Енді мен қарсы пікірімді білдіріп, аурухананың басшыларына претензия дейді ғой, комиссия қарастыратындай адвокаттың көмегімен хат бет жаңағы талап, иә, арыз жазған едім. Ол комиссия өтті, ол комиссияны негізі көрініп тұрды, жасанды түрде анандай спектакль ретінде өткізді да бізде. Шешім қабылдап қойғаны белгілі болды. Маған болса, ол жерде сен бұдан басқа қандай инфекциялық ауруларды білесің, соншама халыққа жариялайтын деп сондай сұрақтар қойылды. Сосын оны юрист қойып отыр. Өзіңізге шабуыл жасалды. Аурухананың юристі сондай сұрақ қойып отыр. Сосын мен айттым, бұл комиссияға ол сұрақтың қандай қатысы бар? Сіз менің кәсіптік жаңағы білім деңгейіме жәлде күдіктеніп отырсыз ба деп. Сол сияқты сондай өтті де, и қарсы мен талапыма қарсылығын білдіріп, сол күйінше сол жұмыстан тарап, не бойынша, бап бойынша кеткені қалады деп қалдырып қойды. Енді жаңа сіз айтқандай, сотқа беруге менің уже құқығым бар. Ол жерде жаңа көп мәселе айтып жатырсыздар да. Мысалы, жаңағы науқас жатқан кезде, сіз айтып жатқандай, ешқандай зоналық тәртіп ол жерде болған жоқ. Ол сол палатаға кірген мейірбикелер бірден шығып, сауымет операциядан кейін жатқан. Ұжымда сізді қорғайтын ешкім табылмады ма? Жоқ. Сөзіңізді сөйлеп, расымен де жаңағындай заң бұзушылықтар, эпидемиялық санитарлық талаптарын сақталмағанын айтатын адам табылмады ма? Жоқ болып тұр ғой сол. Менің сөзімнің барлығын олар больницаның атын шығарды, жаман жағынан көрсетті дегендері ма, мен білмедім. Бұл жерде құпия коронавирус болып жатыр. Мысалы, олардың жауабында жаңа Facebook-қа берген, ол жерде айтылған жағдайдың ешқайсысы рас емес. Болмаған, рас емес деп соған шығарып жатыр да. Мысалы, қыздар бар қазір. Қыздар бір бетпердемен қолғаптың бір күнге жеткізе алмағандықтан өз ақшаларынан соны сатып алып жүрді. Сіздердің ауруханаларыңызда қанша адам қайтыс болды осы коронавирустан? Мен оны айта алмаймын, ондай информация білмейді екенмін. Бізде бірақ бір дәрігер бар, мен білетін қайтыс болды коронавирустан. Бір мейірбике қайтыс болды коронавирустан, өзім білетін. Рахмет, енді осы тақырыпқа ойыссақ, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин осы сәрсенбі бүгінгі отырыста мынадай сөз айтқан еді. Әріптестер, қоссаңыздар. Тема очень актуальная. Мы вообще на президиуме говорили, в ближайшее время мы на фракцию партии Нур-Отан пригласим министра Цоя,
с руководителем других госорганов, и пусть он отчитается. Почти полгода не исполняется прямое поручение президента. В чем дело? Қаншама марқұмдардың жақындары өздеріне тиесілі ақшаны ала алмай жүр. Ауырған азаматтар, дәргерлер де, ақхалаттыларымыз да сол жаңағы үстемақын ала алмай жүр. Неге ала алмай жүр? Сол неге президенттің тапсырмасын орындамай келеді жарты жылдан бері? 12 000 дәргерлер ауырды, оларға 2 миллион теңгеден ақша беру керек. Оны қауыс бар. Ал ағарды дәргерлер, қайтыс болған дәргерлердің семьясына 10 миллион теңге ақша беру керек. Бүгінгі күнде орындалғандары 15-17% ғана орындалды. Екі жағынан бергендері. Ары қарай одардың үкім комиссиялары бар. Өздері бәрін тексеріп, отырып, соның бәрін санап, беру керек ол ақшаларын. Ол комиссияның мүшелерінің ішінде өздеріңіз білесіздер, министрдің финансы да бар, денсаулық сақтау министрлігі бар, содан кейін әлеуметтік сақтау министрлігі бар, тағы басқа. Одарын өздерін бәрі шешу керек. Ол мәселе біздің министрде емес жаңыз. Оны қаржы бөлетіндер де ақшасын беру керек. Одар беру, біз әгерде бізге беріп тұрса, біз неге бермейміз? Мәжілістің төрағасының өзі айтып жатыр ғой, сол неге орындамай отыр тапсырмаған деп. Қадыр жеткізетін шығар, мен ойлаймын, ақшалары бюджетте әлі түспеген бе, жоқ па, бір проблемалары бар ғой. Оны біздің министр ақшасын алып тұрып бермей жатса, онда кінәлі біздің денсаулық. Бұл жерде проблема дәрігерлерде емес қой. Мен өзім ойлаймын, құжаттарын өткізу жағынан. Біздің вице-премьердің бастық мен председатель отыр ғой, Тоғжанов да фамилиясы. Олардың бәрі шешу керек, жеткізу керек біздің денсаулық министрлігі. Біз тез оны береміз. Шіркін ай, берудің жолы болса, біз аямайдық қой соның бәрін. Оны министр болды, министр аяп отырған жоқ оны. Денсаулық министр бәрін дізім берген шығар. Жарайды ол ақшаны. Ақшаны бәрін береді. Мен ойлаймын, оның бәрін жеткізеді. Оны бір вақыт керек шығар деп өзім ойлаймын. Бір қоса кететіні айтылғанға, жаңағы арнайы комиссияға әр ауырған медицина қызметкерлерінің құжаттары жеткізу керек деп тұр ғой. Сол ауырған жөніндегі ауырған адамға негізінде шұғыл хабарлама беріледі, экстренное извещение дейміз. Сол шұғыл хабарлама бойынша эпидемиологиялық карта толтырылады әр ауырғанға. Сол карталардың өткізіп беріліп жатыр. Сонымен қатар жаңағы медициналық өзінің амбулаторлық ауырған адамның картасы болу керек. Оны денсаулық саласынан тұрғылықты жерінен олдар өткізіледі. Сол карталарды бүкіл документтерін комиссия қарап шешеді. Негізінде түгел ауырғандардың бәрі де сол жұмыспен байланысты ма, байланысты емес пе, сол епидтексерудің результатымен, қонақта жүріп, өйткені арасында ауырды ма, или жұмыста жүріп ауырды ма. Онда ақыры осы бұйрықты шығарған кезде, ақыры осы бұйрықты шығарған кезде, ешқайда бармаңыздар, аурухананың қабырғасында ғана жүріңіздер, егер ауырып қалсаңыздар, сіз бір жаққа барып жұқтырып алды деген әңгіме қозғалу мүмкін деп жазу керек еді ғой. Ол қалай дәрігер ешқайда бармай ешқайда? Басында олай болмады. Басында ол қалай дәрігер ауруханада жүрген дәлелдей алады, сіздер айтыңыздаршы? Қалай дәлелдей алады? Қазір сіз мен сұрақ тұрсыз, айтсыз ба? Ауырып қалған адамға диагноз қойған кезде, енді дәрігер қояды басқа да, коронавирустық инфекциямен ауырды деп, соған шұғыл хабарлама жіберіледі. Шұғыл хабарламада алған кезде эпидемиологтар тексереді. Тергеп тексереді. 14 күннің ішінде, инкубациялық кезеңде, қайда болды, қай жерде болды, немен айналысты, жұмыс орнығанда, үйінде кім бар, олардан ауырды ма, сол түгелі эпидкартаға жазылады. Сонымен кейбіреудің ішінде оны өзінен сұрайды ғой енді. Енді ауырған науқастан сұрайды, науқастың өзін айта, онымен жазылады. Бәрін жол белгілі ғой. Науқас айту керек қой онда, жаңағы ақшаны алу үшін ешқайда барған жоқпын, жұмыстағына отырдым деп. Бір жаққа барым десе ақша бермей болады. Жұмыс орындағыдар тоже жасалған шара, қанша адам қарым. Мүлдем түсініксіз, көрдіңіздер ма, келісесіздер ма? Мүлдем түсініксіз. Көп зат түсініксіз. Оны түсіндіру үшін өте қиын жол бұл. Мен дәрігер басында анау скорый помощь істейтін дәрігерлер ода тізімде болған жоқ.
ал скорый помощь барат, үйне барат, ауруға барат, он қасындалар от, одар да ауырып қалады ғой. Фельдшерлер. Иә, дизім болмады. Артынан дизімді бәрін дұрыстады. Қар дұрыстап, дұрыстап, дизімдерін қар дұрыстап, бәрлігін жазды. Сондықтан қазір 14%, 15% ғана беріп жатыр. Елжан Біртанов өз орынбасарының 500 миллиондық келісімді қалай алғанын шынымен де білмей ме? Біз бұл сұраққа жарнамадан кейін жауап береміз. Риза, сіздер әріптестеріңіз не үшін ала алмай жатырмыз деп айтып жатыр. Сіз қалай ойлайсыз? Осы жаңағы көмекті неліктен ала алмай жатыр? Олар басшыларға барып айтты. Бермей отыр ғой әзірге. Иә, бермей отыр. Бермей отыр. Олар бөлінбей отыр әлі. Жоқ, жоқ, жоқ. Соңғы мына осы 47 айында мен жұмыста жоқпын ғой. Сол аурухананың ішінде инфекциялық бөлімше ашылған мен еді. Оларға берілді сол ақша деп айтты. Жоқ, жаңағы 2 миллион, 10 миллион емес. Айлықтар төленді 800 мыңнан бас. Ол туралы естіп. Сияқы көлемінде. Айлықтарына 850 мыңнан бәріне көтерді ғой. Иә, ол туралы. Басында, ой, қиын, ең қиын заманда. Ал ақша беру кезінде ақшалар болмаған. Біреу алады, біреу алмайды. Біреу төмен алады. Білесіз, өте қиын оның бәрін орнына келтіру. Бірақ бүгінгі күнде соны ақырын дәлелдеп жатыр ғой бәрін. Ақша берілер. Ақша беріледі деп ойлаймын. Ауырып жатқан дәрігерлерге, я болмаса осы марқұм болған азаматтардың туысқандарына, Алексей Цой министр ретінде барды ма? Кім? Министрді айтамын. Қайда? Алексей Цой сол марқұмдардың туыстарына көңіл айтып барды ма? Жағдайын білді ма? Ауырып жатқандарды. Мен де оның ол жағына білмеймін. Жаңа қосып айта кетсе болады ма? Иә. Оны өзіне қойыңыз сұрақты. Енді сіз ресми өкіл емессіз бе? Сізді жіберді ғой. Мен сіздің тілегіңізді айтамын. Содан кейін сіздерге беремін. Қай семьяға барды кіммен деп. Біздің бөлімшеде жаңағы пациент жатқан кезде терапия бөлімшесінің төсек орны жетпей қалды. Жаңағы жедел жәрдеммен келіп атқан, түсіп атқан пневмониямен ауырған, коронавируспен ауырған бар науқастар күнделікті қабылданып атты. Сол кезде біздің бөлімшеге екі палатаны босатып, 9 науқасты пневмониямен ауыратын 9 науқасты жатқызып қойды да. Жарты күннің ішінде оларға жеке бөлімше босатылады, сол жаққа оларды орналастырамыз деп. Олар негізі жарты күн емес, 3 тәулік бойы жатты біздің бөлімшеде. Келесі күні сол 9 науқастың біреуі қайтыс болды. Ол науқастар жалпы коридорға шығады, жуынып жаңағы жалпы дәретханаға барады. Коридорда біздермен былай қатынасып, былайынанша қиылысып өтіп, науқастармен ортақ болып жүрді. Да? Сол науқастар бар, жаңағы пациент бар. Біздің мейірбикелер, мысалы, солардың барлығымен жұмыс атқарып атып, өткенде сол айлыққа ешқандай қосымша ақша алған жоқпыз. Мысалы, жаңағы жатқан бір пациент болса да, ол коронавируспен ауырған пациент. Ол пациентке бекітілген арнайы 4-5 медсестра болған жоқ. Мысалы, қыздар сменмен ауысып отырады, бір тәулік істейді де, 3 тәулікке демалып кетіп қалады ғой. И олар күнделікті сол науқаспен барлық бөлімшедегі бар қыздар істеп шықты негізі. Оның ешқайсына ақша төленген жоқ. Соған олар ренжіп жатқан. Сонда бұл жерде біздің жұмысымызбен өкімет экономит етіп жаңағы ақша бөлінбей жатыр деп сол ренжігенін білемін мен негізі. Қазіргі уақытта жаңадан тіркелген науқастардың аз болуы бұл денсаулық сақтау министрлігінің нәтижелі жұмысының арқасында ма, жоқ әлде бізде қоғамдық иммунитет қалыптасты ма? Біріншіден әлде статистиканың барлығы бір ешқандай статистикаға сенуге болмайды. Статистика деген ол бір жалған нәрсе ол енді. Әсіресе қазіргі Қазақстанда. Сондықтан қазір мына байқұс дәрігерлерден не істерін білмей жатыр. Мынаның цифрын, санысы ауырғандарды көптеп көрсетсе, ол да бәле. Тым азайтып көрсетсе, ол да бәле. Мысалы, мен шығыс Қазақстанда Қытаймен шекаралысып жатқан. Қытайдан келген жұмысшылар ары-бері, мынау Қытайда ол соны қараша 90 айында лапылдап жатқан ғой. 2019-да басталған. Сол кезде ешқандай шекара ашық, шашық. Заттар, көліктер ары бері жүріп жатыр, адамдар қиылыс пойызбен басқа көліктермен жүріп жатыр. Сол кездегі мысал мәліметтерге мен сенбеймін. Аурудың бар екенін анықтау үшін Нұрсұлтанда ауыру керек болды ғой бір адам. Қалай Нұрсұлтанда ауырған адам анықталды, содан бастап бізде ресми статистика жүре бастады. Сол статистика мен сенбеймін. Ал өскемендегі ауырғандарды ешкім тексеріп жатқан. Ал қазіргіге мүлдем сенуге болмайды. Өйткені сол сіздерге мысалға Риза ауырған адамдарды жазбаңыздар, статистика бермеңіздер деген нұсқаулық келді ма, болды ма ондай?
Ауру азай, бүгін больницалар босап жатыр. Оның бәрі көзіміз жетіп отыр. Ауырлардың саны азайып жатыр. Енді, может, 67 емес шығар. Может, 47 шығар, білмеймін. Оның бір разница, бір көпесі 40-50% өзгерістер бар шығар. Иә, енді азайды. Иә, оны азайды дегенді бәрі неден азайды? Неден азайды? Бұл қоғамдық иммунитет қалыптасты ма бізде? Біріншіден, жоқ. Оның барлығы зависит. Бірінші, вирулентность деген бар. Токсичность. На инфекция, на коронавирус, там, везде азай, вода азайет, вода берла, адам до вюльтруп, адам им брюги везде вюльбисы кермит, это такая инфекция, это сондай, поймите правильно, да. А когда может сожжать да и варшагар, вирулентность, токсичность, это вол азайет, вахт пенин, екінші ден, оның жауы тазауа, бүгін күнде, құдайға шүкір, бәрі далада. Үйде форшкіңіз ашасыз, терезеңді ашасыз, кешендерде жиналмайды көп қалық, кино көп қалық бармайды, тойға көп қалық бармайды, азайудың бірі сол. Ертең біз қорқып отырғанымыз, ертең неке, октябрь, ноябрь айында қайтадан бәрі ашылып нетсе, мүмкін ол болатын шығар, тезірек болатын шығар. Амашқан, сіз не дейсіз мысал? Негізінде өздеріңіз көріп отырсыздар, ең алғашқы сұрағыңыз. Біз на жаңағы карантиндік шараларды жаңағы жеңілдеттік дедіңіз ғой. Неге жеңілдеттік? Ол жаңағы біздің қатаң, кешенді, тиянақты жасалған жұмыстың нәтижесінде тұрақтандырып, артынан кішкене төмендеді. Егер де қазір халық дұрыс түсіну керек, жаңағы әлеметтік қашықтық, бетперде кию, тазалықты сақтау, соны дұрыс ұстамайтын болса, ұмыт кетіп, қайттан аурудың көбеуіне әкеліп соғады. Сол себепті қазір маусымдық тұмаумен жіті респираторлық вирустық инфекция бар. Қазір айналымда коронавирус кеткен жоқ, ол бізбен бірге айтып атыр бәрімізді. Сол себепті қазіргі күннен бастап осы өзіңізді қорғау, осы қарапайым талаптарды ұстану, мейлінше той жасамай-ақ қою, көпшілік баратын жерге бармай-ақ қою. Екіншіден қазір тағы бір айта кететін, қазір тұмау қарсы вакцина келді Алматы қаласында. Сол жұмыстар 10-40-ден басталды. Ол жергілікті әкімшіліктен осал топтағы адамдарға 130 000 доза гриппополюс шивалентті ресейдің вакцинасы әкелінді. Емханалар егіп жатыр. Ақыл түрде де алуға болады ғой? Ақыл түрде қаражаты бар егілем дегендер өздері егілуге мүмкіншіліктері бар адамдар егіледі. Ал мына жаңағы тегін үкіметтің бөлінген қаржысын алынған вакцинаға біздің ең алғашы бірінші айтатымыз медицина қызметкерлер егіледі, басталғаты. Жаңағы жабық мекемелерде бала, детский дом дейміз ғой. Сонымен қарттар үйі, өкпе және жүрек ауларымен ауыратын адамдар, екінші, үшінші триместрдағы жүкті әйелдер, және эпидемиялық көрсеткіштер бойынша басқа да адамдар егіліп жатыр. Ең алғашқы сол айтайын деген, қазсын передачаңызды халық көрсе, егер де ол осы топқа жататын болса, тұрғылықты мекен жайында емханадан шақырылма қалма қалып жатқан болса, барып, участковы өзінің дәрігері бар, мен егілейін деп, ұсыныс қалып қалды, мен айтпадыңыз қой деп, өздерде айтуға болады. Негізінде біз бұл жұмысты тамыз айында бастаған, әр емхана өзінің жаңағы оқсал топта тұрған адамдарды тізімін жасап, шақыру жұмыстарын жасап жатыр. Жақсы. Сонда да біздің халық айтып осы екпеден вакцинадан қатты күдіктенеді, қорқады. Неге? Одан күдіктенеді, ештеңе жоқ. Бұл тұмауған үш штамына қарсы.
Бұл тұмауға қарсы жылдағы егілетін. Оның несімен жақсы бізге? Егер де қазір қатар жүріп жатыр ғой, немен келет бізге. Індетпен бірге, эпидемия. Коронавируспен бір пневмония болып, одан кейін тұмамен тағы ауырса адамның өкпесіне не қалады? Екеуі қабаттасуда мүмкін, бірден соң екіншісімен ауыру мүмкін. Сол үшін бұл жағдайды жеңілдету үшін екпе алу керек. Рахмет. Тағы бір материалымыз бар, соны көріп алайық. Коронавирус Қазақстанның қандай кемшін тұстар бар екенін тайға таңба басқандай көрсетіп берді. Қазақстанцам не стоит очень сильно переживать. Это респираторная вирусная инфекция, которая бывает, есть различные формы. Бұл бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың елде коронавирус алғаш анықталғанда айтқан сөзі. Біртанов дүниежүзінде ковидпен ауырғандар саны 1 миллион 200 мыңнан асып жатқанда, бұл аурумен күресуге мемлекетіміз сақадай сай деп кесіп айтқан еді. Коронавирустық инфекция науқастарына арнайы аппараттар жеткілікті. Оның себебі жаңа айтып кеттік қой, 3 мыңнан 3 жарым мыңнан біздің болжау бойынша науқас болса, олардың тек қана 5% күрделі болуы мүмкін. Болжам дұрыс болмай шықты. Жаз ортасында қазақстандықтар ауруханада орынның жоқтығы мен дәрінің тапшылығынан мыңда қырылды. 2000 дәрісі 45 мың болды деген не деген сұмдық? Халықтың билікке деген сенімі үзіліп, ашуы үдей түскенде президент министрді орнынан алып тастады. Сонымен бірге елдегі дәрі жетіспеушілігіне жауапты делінген мекеме басшылары да креслолармен қош айтысты. Денсаулық сақтау министрлігінің бұрынғы басшылығы уақытың жеткілікті болғанына қарамастан індетпен күреске тиісті деңгейде әзірлене алмады. Науқастар саны және басқа да көрсеткіштер бойынша олардың жасаған барлық болжамдары қате болды. Бұл мәселеге қатысты үкімет тарапынан да өрескел қателіктер жіберілді. Президент министрден бастап облыс әкімдерінің өрескел қателік жібергенін айтқанымен, бұл істе ешкім жауапқа тартылған жоқ. Шенеуніктер сол қалып орнында отыр. Біртанов та байланыс аясынан тыс жерде. Шақырылып отырған абонент жауап бермейді. Сіз оған дыбыстан кейін хабарлама қалдыра аласыз. Қазір бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов қайда жүр? Осы денсаулық саласында ма? Қазір білмедім, оның ақпаратын қайда жүрген. Енді жаңадан өздеріңіз көріңіздер, дайындық болды. Түк істелмейді деп мен айта алмаймын бүгінгі күнде. Бірақ сол дайындылығы жетпеді. Ешкім ойлаған жоқ, мұндай ауру сондай, осындай жағдайға бізге алып келетін. Ешкім білген де жоқ. Біз Италия ауырды, Европа ауырды, барлығын санап отырдық. Бірақ күрделі кішкене одан артылып жұмыстарын істеуге бұдан жағдайлары болмай қалды. Соның арқасында осындай қиыншылыққа келдік. Сонша адам жоғалтып алдық, 1900 адам қайтыс болып кетті. Ол саны, біз білетін сандарын. Енді бүгінгі күнде содарын осы қателіктерін барлығын қарап, күрделі жұмыстың бәрін жұмыстарын басқаса ойлап отыр. Біз енді бұл эпидемияны, бұл пандемияны соғыс деп, соғысқа теңеп жатырмыз ғой. Бірінші толқындағы жеңіліске кім жауапты, кім кінәлі деп ойлайсыздар? Дәл мен айтайын деп тұрған сөзді айттыңыз. Біз әуелі ақпараттық соғыста жеңілдік. Бұл барып тұрған үлкен саясат. Мына ковидтің өзі үлкен саяси мәселе. Кеше Біріккен Ұлттар ұйымында Тоқаев айтыпты, бұны саясиландырмайық деп. Байқасаңыздар, оның алдында бір күн бұрын Қытайдың басшысы айтты. Бұған карантинге, ковидқа, эпидемияға, пандемияға байланысты саясатты қоспайық деп. Бірақ бұл таза саясат. Қазақстан Ресей менен Қытайдың екі ортасында болғандықтан солардың ақпараттық ұстанымын ұстады. Европа кәдімгідей дайындалып жатқан кезде әрине Европада да қиын болды. Бірақ та Америкада қиналып жатыр. Бірақ та көп уақытқа дейін байқадыңыздар ма? Желіде, WhatsApp желіде, басқа жерде тіпті ол ешқандай соншама айтарлықтай қауіпті емес. Жаңа министрдің өзі айтып отыр, бұл жеңіл желпі кәдімгі қатардағы инфекциялардың бірі ғана. Соншама қауіптенетін нәрсе жоқ деп. Бұл тура сол Қытайдың сол кездегі ауырын жасырған өлеттейді. Ол жерде өршіп, лапылдап пандемия қайнап жатқан кезде олар бүкіл әлемнен жасырды бұл ақпаратты. Бәрі жақсы деп бір қаланы жапты, бәрі шара қолданды, бәрі таза, бәрі жақсы деп сондай мәлімет беріп отырды. Сондықтан ол бір. Екіншіден бұл үлкен жүйелі саяси мәселе деп тұрғаным кадр тағайындау. Бізде маман бағаланбайды.
Бертанов мырза азамат қойынды, қайда жүрсе де аман болсын, амандығын тілейміз. Бірақ та бізде кез келген саланың министрін тағайындалған кезде, анаумен келісу керек, мынаны келісімін алу керек, мынаны келісімін алу керек. Мына жерге, мына қызметке, мына кісіні қойсақ қалай болады екен деп, ойбай, оған ана көкі келіспей тұр. Бізде солай. Сондықтан да мен тек қана Біртановқа қатысты айтып тұрған жоқпын. Мысалы, қазіргі қойылып отырған, жаңадан қойылған министр Цой. Мен ол кісінің кәсіби деңгейіне баға бере алмаймын. Бірақ кез келген Алматы, облыстардың әкімдері, облыста қазіргі денсаулық сақтау жүйесіне байланысты тақырып қой, денсаулық сақтау жүйесін басқарып отырған мырзалар сол қағида менен сол принциппен тағайындалған. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың бұқаралық ақпарат құралдарының алдына шықпағанына бір айдан асты. Себебі неде? Жарнамадан кейін жауап берсек. Сізге басшы ретінде, сізге оған жұмыс істеуге ыңғайлы бола ма, болмай ма? Соны ғана ең бірінші назарға алынатын нәрсе сол. Ал ол қаншалықты маман, ол қаншалықты білікті, ол қаншалықты ең алдыменен таза, адал, жемқорлыққа қатысы жоқ, және ең бастысы, бұна кісі дұрыс айтып отыр қадекен, сенім, халықтың билікке деген сенім жоқ, халықтың билікті, билік тағайындаған чиновниктерге деген сенім жоқ. Сондықтан бұлар қандай кез келген ақпаратты айтса да, халықта фобия, халықта сенімсіздік, халықта бұл бәрбір жалған ақпарат деген пікір қалыптасқан. Сондықтан мені біз ақпараттық соғыстан жеңілдік деп тұрғаным сол, мен қысқартайын, кезінде үлкен соғыстарға қатысқан аталарымыз айтушы еді. Басталған кезде мына жауынгерлерді қарусыз, ешқандай дайындықсыз аналардың танкілері, окоптан шығарып, танкілері, бомбардировщиктары ұшып жүрген кезде біз жалан қалдық, ашық қалдық. Біз қалай қорғанарымызды, қалай соғысарымызды білмей қалдық дейді. Тура сондай болып тұр. Бізде қарапайым дәрігерлерді, мына медбикені, мына санитарканы, мына жоғары деңгейдегі хирургты алды да соғысқа лақтыра салды. Яки кім жауапты сонымен? Қарусыз министр жауапты, министрді тағайындаған президенттің міндетін атқарушы жауапты, бұрынғы президентті өзі ол жауапты Назарбаев. Өйткені елде осындай жемқорлық билеген жүйе қалыптасқан. Біз бұндай жағдайды түбегейлі түрде жоймасақ, өзгертпесек, бізде коронавирустан сорақы әлі талай-талай дағдарыстар болуы мүмкін. Соған құдай сақтасын, төндіріп мен жамандық шақырып тұрған жоқпын. Бірақ соны түсінуіміз керек. Командамен келеді. Жауапты дегеннен шығады. Қадыр мырза, сіз денсаулық сақтау министрлігінде аттай 3 жыл қызмет еттіңіз, иә? ЕСК фармацияның бұрынғы басшысы Берік Шәріпке қатысты сотқа дейінгі тергеу шаралары жүріп жатыр. Бір апта бұрын Қырғызстанның бұрынғы денсаулық сақтау министрі Космосбек Чолпанбаев ұсталды, өзіңіз білесіз, қамауға алынды. Біздің денсаулық сақтау вице-министріміз Олжас Әбішев 500 миллион теңге жымқырды деген күдікпен қамауда отыр. Осы экс-министр Елжан Біртанов өз орынбасарының жасаған қылмысын шынымен білмей қалды ма? Ал жалпы мына вице-министр болдыңыз ғой, 3 жыл вице-министрлікте отырдыңыз. Министрдің келісімінсіз 500 миллиондық келісімге орынбасардың қолы жеткілікті ма? 500 миллион теңгені министр 500 миллион теңгенің барлық жұмысты біліп отырады. Ол министрсіз бір вице-министр мынандай үлкен нелерге қол қоймайды. Ол біріншіден. Екіншіден, мынау информационный система здравоохранения деген бар. Вот. Соны қазір біздің барлық денсаулық сақтау министрі болсын, басқа министр болсын, әсіре бір вице-министр берді ғой. По информационной системе здравоохранения, там, образование, ақпарат бойынша соны кіргізуге бір доллар берді. Бір вице-премьер болды, өзіңіз білесіз, кезінде соның бәрін істейтін, соның бәрін кіргізетін. Бұл өте үлкен жұмыс. Мен енді білмеймін, олар қалай қойғанын. Мен енді өзім білем ішінен, бұл информационный үлкен соны ақпаратты, электронық жұмыстың өзі бір адамнан, екі адам оны шеше алмайды. Ол үлкен жұмыс. Әсіресе бір программаны кіргізу үшін, допустим, бір емханаға кіргізу үшін, бір 300-500 компьютер алу керек.
Оны 300-500 адам сол компьютерге үйрету керек, ана программаны жүргізу үшін. Сонда қана ана жұмыс істелет. Дұрыс па? Енді сонда жағдай болған шығар. Одар программаға қол қояды да, қалғандарын бәрігін іске асыру үшін уақыттарды жетпей қалған шығар. Білмеймін мен. Мен өзім үшін сондай ойлаймын. Енді оның бәрігі дәлетін органдар жұмыс істеп жатыр. Бірақ сөзбен айтқан кезде министрдің білмей қалуы мүмкін емес дейсіз ғой. Министр білмей қалуы мүмкін емес. Ол не үшін министр отыр? Осында ақшаның бәрін қарап отырмаса. Тем более барлық ақшаны біз министр істеген кезімізде министр арқылы шешеміз. Бәрін айтамыз, оған көрсетеміз дегендей. Солай болу керек. Оның бәрі болған шығар, мен білмеймін оның бәрі. Эпидемия басталған кезде жаңа да айттық, өзіңіз ақпарат саласына жауапты бір вице-министр бар дедіңіз. Ақпарат саласына тікелей жауапты министрдің өзі де бар мысалға. Біз енді мына Алексей Цойды денсаулық сақтау министрін таба алмай жүргенімізге, денсаулық сақтау министрінің бұқаралық ақпарат құралдарының алдына шықпағанына бір айдан асып кетті. Бірақ Алматыда осы блогерлермен таудың етегінде шай ішіп жүр. Халық өзіне қажетті жауаптарын ала алмай жатыр. Мынау екінші толқын бола ма, ары қарай не істеуіміз керек деген сияқты. Сұрақтар қатты толқытып, қатты алаңдатуда, бірақ министр көрінбейді. Мен сіздердің тілектеріңізді барып айтамын. Естиме оқсы? Жеткіземін, жеткізіп айтамын. Ал енді бізде осы шенеуніктерді мысалға мемлекеттің саясатын түсіндіру деп айтайық, бұл тікелей жауапты ғой олар. Мемлекеттің саясатын түсіндіруге, оның үстіне мынандай эпидемия жүріп жатқан кезде сақтандыру шаралары үшін не істеу керектігін ақпараттық жұмыстар жүргізуге олар міндетті. Әлде міндетті емес па? Міндетті. Міндетті, иә. Онда неге жұмысын дұрыс істемей отыр министр? Біз кезінде осы телевизордан шықпайтын болдымыз. Барлық ақпарат программаларында бәріне қатысатынбыз. Министр болмаса, вице-министрлер бар. Күнделікті ақпаратта жарияланады, ахуал Қазақстан Республика болсын, өңірлері болсын, күнделікті жарияланады. Ол бәріне қол жетімді. Статистика содан кейін мен міне жиі-жиі көремін, пресс-секретарь жауап береді ғой журналистерге бәріне. Ол екінші дейін. Жоқ, мен оған Алмаш ханым, біз жала жауап отырған жоқпыз бұл жерде. Министрдің бұқаралық ақпарат құралдарының алдына шықпағанына бір айдан асты. Перебили. Мен просто өзімнің көзқарасымды айтамын. Совсем мүлдем ақпараттық сіз қалдық деген дұрыс болмайтын шығар. Жауап беріліп жатыр ғой. Менің сіздердің эфирді пайдаланып, халыққа айтатын ұсынысымыз болсын дегенім ғой. Қазір шынымен сақтануымыз қажет. Неді жағдайды бір қалпына келтірдік, бірақ та мына күз келе жатыр. Міне күзде отырмыз. Күн соғаннан кейін ел үйлеріне, бөлмелеріне келеді, далада көп жүрмейді. Есік терезені ашып тастай алмайды, сквозное проветривание. Сол үшін жаңағы сақтық шараларын босаңсымай, жаңағы сақтаса екен деймін. Әр азаматтың біздің қолымыздан келетін шара. Мен соны айтайын деген. Біз соны білуіміз керек. Неге десеңіз, сіздер жаңағы көбінде мына басшылардың кеткен қатесі деп айтылып жатыр ғой. Негізінде жаңағы ең алғаш карантиндік чрезвычайное положениені отмена жасағаннан кейін халықты тыңдамай кетті ғой. Соны білуіміз керек, біз ойлауымыз керек, біз азақпыз, біз өзімізді күтуіміз керек. Сенбей қойды ғой бәрі, біз аурудың бар екеніне. Иә, сонымен қазір көздері жетті деп ойлаймын енді, бірақ жаңағы сатып алуға болмасын болса жағдай, жаңағы ткань, содан да тігіп алуға болады. Ешқандай не жоқ қазір. Сонан кейін алдында действительно дефицит болған маскалары. Қазір өзіңізді 4-5 неден матадан тігіп алсаңыз да болады, ыңғайлы қып 3 сағат сайын ауыстырып қасыңызға жұмысқа дала кетсеңіз болады. Сонан кейін қазіргі мына маскалардың енді шығаруы да шынымен жағдайы жақсарды. Аптекаларда бар, бағасы да кішкене азайды. Енді біз деген саналы түрде қарапайым осы ұсынысты істесек, бір-бірімізге жұғу қаупі азаяды. Неге жұғады инфекция? Өйткені сіз ауру адам ғана жұққызады, сау адамға. Қалай жұғады? Қарым қатынас. Одан кейін ауырған адам бетперде кисе, оның беру, жаңағы вирусты беру несі азаяды. Одан кейін сау адамда киіп тұрса тоже қаупі азаяды, риск инфицирования снижается. Поэтому жаңағы біз өзіміздің қолдан келетін бүкіл халық осы іс-шараны жасасақ, бірлесіп
Әркімге өзінің денсаулығы өз үшін керек. Да, үйде үлкен қарттар бар, кішкентай балалар бар дегенде. Министрді таба алмай жүрміз дегенге бір қоссам. Біздің елімізде жалпы мемлекеттік қызметте жоғары деңгейдегі чиновниктердің лауазымдылардың халықтың алдында, көпшіліктің қоғамның алдында есеп беру мәдениеті қалыптаспаған. Және мына қазір арнайы өкіл, ресми өкіл деген өте ыңғайлы болды. Соларға сұра салады, солар жаңағы баспасөз мәслихатына шығады, журналистерге жауаптарын дайындап береді болды. Негізі тағайындалдыңыз ба? Кез келген уақытта сіз сақадай сай болуыңыз керек кез келген сұраққа. Біз тек қана мына сіздер журналистер арқылы көпшілік әлі де телевизор қарайтындар ақпарат алып отыр. Сондықтан бұл біріншіден мына біздің ақпарат құралдары туралы заңның ережесін бұзу, тағы басқа. Енді осындай жоғары деңгейде осындай заңсыздық, осындай өрескелдік болып жатқан кезде бізде осы жағдайды түзеу керек. Халықтың алдында кез келген мемлекеттік бюджеттен қаржыландырып отырған чиновник кез келген сұраққа жауап беруге дайын болу керек. Және істеген ісіне істеген ісі үшін жағдай дұрыс болмаса, қылмыс дәлелденсе, толығыменен жауап беру керек. Рахмет. Қымбат спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге алғыс айтамыз. Әрине, бүгінгі хабарымызды бір ақылды цитаталармен, түрлі ойлармен аяқтауға болатын еді, бірақ бізге керек ол емес. Бізге керегі елдің амандығы, екінші толқынның болмағаны. Ал ол үшін тиісті органдар ашық әрі нәтижелі жұмыс істеуі керек. Негенің негізгі сұрақтарын қойған Ерғанат Көпжасар, көп жасайық, сау болыңыздар.